Облыс орталығында әуесқой командалар арасында шағын футболдан турнир өтті. Ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің бастамасымен ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған шараға 40 жастан асқан жерлестеріміз қатысты. Дені мемлекеттік орган қызметкерлері мен қала тұрғындары. Сондай-ақ Қызылжар футбол клубының ардагерлері де атсалысты. Барлығы 10-ға жуық команда. Сайыс 2 күнге созылды. 100-ден жүйрік атанғандарға кубок, медаль табысталды. Одан бөлек ерекше көзге түскен спортшыларға түрлі номинация бойынша мақтау қағаздары табыс етілді. Еліміз 30 жылдың ішінде үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш. Қоғамымызда спорт дамуда. Еліміздің тәуелсіздігін және мемлекетіміздің біртұтастығының арқасында тек бір үлкен жетістіктерге жете аламыз. Сондықтан елдің біркелкілігі, еліміздің дамуы бәрі өз қолымызда.